6 жасқа толған балаларға арналған. Ал сендерше, әр аптаның сенбі және жексенбі күндері тартыс ойындарымыз тамашалап жүрсіздер ме? Олай болса, біз марламқашты бастаймыз. Алдымен сайыс алаңына нөмірі 15-ші мектептің болашақ командасын шақырамыз. Қарсылас команданың нөмірі 4-ші мектептің жас ұлан командасын шақырамыз. Алмен өздеріңді бүгінгі сайыстың қазылар алқасымен таныстырып өтейін. Қызылорда қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінің маманы Серік Сансызбайұлы Орманбеков. Нөмірі 4-ші мектептің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Өркен Бостанов. Нөмірі 4-ші мектептің тәлімгері Нұрмахамбетова Қалия. Жанкүйерлер, сіздер дайынсыздар ма? Барлығымыз сайысты бастауға дайынбыз. Ал ендеше мен сайыстың бірінші кезеңімен таныстырып өтейін. Бірінші кезеңде сайыскерлеріміз мына допты екі аяқтың ортасына қысады да межеленген жерге дейін келеді, әрі қарай қаппен жүгіріп те конус сайын алып қайтадан кері қарай жүгіреді. Осылай қайтарда да дәл солай істейді. Осылай келесі ойын жалғастырады. Қай команда сайысты бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді.
жалғасы болашақ командасын опайларсан көрсетсеңіздер. 4-4-4 опай. Жас ұлан топының да опайларсан білгіміз келіптір. 5-5-5 опай. Сонымен бірінші сайыз қорытындысы бойынша алда жасылан командасы келеді. Ал мен екінші кезең шарттарымен таныстырып өтейін. Екінші кезеңде сайыскерлеріміз мына тұрған төсенішті айналып, мына тұрған үш шығыршықты киеді де. Конус айналып қайтадан командаға қарай жүгіреді. Қай команда сайысты бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Қордынсы бойынша болашақ командасы неше пай алды? 4-4-4 пай. Жас ұлан тобының да пайларсан білгіміз келіп тұр. 5-5-5 пай. Серік ағай, сайыс қалай өтуде? Сайыс болашақ командасы мен жас ұлан командасы арасындағы екі сайыз қорытынсы бойынша алда жас ұлан командасы негізі тартысты, бірақ сон дегенмен де болашақ командасының жылдамдығы сәл саябырлау. Сондықтан олар екінші орында келеді. Жауабыңызға рахмет. Ендеше біз екі командаға да сәттілік тілейміз. Достар, сендер білесіңдер ме? Спортпен үнемі айналысқан адамның денсаулығы жақсарады, әрі көңіл-күйі жақсы болады. Сондықтан әрдайым спортпен шұғылдам жүрек, достар. Ал сайысымыздың үшінші кезеңде сайыскерлеріміз мұна тұрған конусқа дейін жүгіріп келіп айналады да. Олдар 5 рет аджимания жасап. 1-2-3. Ал қыздар 5 рет отырыпты. Осылай келесі ойын жалғастырады. Қай команда сайысты бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Thank you.
кезеңде өз мәресіне жетті. Сайыс барған сайын қыза түсуде. Ал қазылар алқасы не дейді екен? Болашақ командасы неше пай алды? 4-4-4 пай. Рас ұлан тобының да пайлар санын білкіміз келіп тұр. 5-5-5 пай. Сен қай командаға жақтасып отырсың? Жасылан командасына жақтасып жатырмын. Әзірге біздің топ жеңісте. Жауаптарыңа рахмет. Ендеше біз екі командаға да сәттілік тілейміз. Достар, бұл Марламғаш бағдарламасы. Сондықтан сайысушы сайыскерлерімізге жанкер бола отырайық. Ал мен өздерің сайысымыздың келесі кезеңімен таныстырып өтейін. Мына тұрған баскетбол добымен межелі жерге дейін жүгіріп келеді де, мына тұрған кедергіге тигізіп, қайтадан командаға қарай жүгіреді. Осылай келесі ойын жалғастырады. Қай команда сайысы бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Дөрінші кезең қорытындысы бойынша, болашақ командасы неше пай алды? 5-5-5 пай. Жас ұлан тобының да пайлар санын білгіміз келіп тұр. 4-4-4 пай. Ал ендеше шешуші кезеңге жол берейік. Тарту сайысы болады. Қалай ойласындар? Қарсылас команданы жеңем деп ойласындар? Біз арқан тартысу сайысында командамызбен барлық күшімізді саламыз. Жауаптарыңа рахмет. Ендеше біз болашақ командасына сәттілік тілейміз. Сонымен шешуші кезеңде сайыскерлеріміз арқан тартысады. Әр командадан 3 оқушыдан және 2 қыз баладан шығып, 2 команда арасында сайысқа түседі. Ендеше біз екі командаға да сәттілік тілейміз. Болашақ командасы неше пай алды? 4-4-4 пай. Жас ұлан тобының да апайлар санын білгіміз келіп тұр. 5-5-5 пай. Бүгін нөмір 4-ші мектептің спорт залында Марламғаш балалар спорттық сайысының кезекті кезең өтуде. Бұл сайысқа нөмір 4-ші мектептен Жасылан командасы мен нөмір 15-ші мектеп лицейден болашақ командасы қатысып өзара жеңімпаздарын анықтады. Жарыс қорытындысы бойынша 5 сайыс кезеңінің есебі бойынша Жасылан командасы жеңімпаз атанып жартылай ақтасынға жолдама алды. Болашақ командасы алғысатпен марапатталып
жарысқа бесіне қатысқан үшін атсалысушы боксшыларға бұл оқушыларға рахмет айтамыз. Болашақта осындай жарыстарға әрдайым бесіне қатысуға сіздерге тілектеспіз. Алғыс хат. Марламқаш балалар спорттық ойына белсене қатысқан үшін 15-ші мектеп лицейдің болашақ командасына алғыс жарияланады. Диплом. Марламқаш балалар спорттық ойына белсене қатысып, үздік ойын көрсеткен үшін 4-ші мектеп жас ұлан командасы марапатталады. Марламқаш балаларға арналған спорттық ойында жеңіске жетіп, жартылай финалға жолдама алған жас ұлан тобын құттықтаймыз. Денсаулық құпияларының бірі не? Әрине ол спорт. Сондықтан әрдайым спортпен шұғылдан жүрейік, достар. Марламқаш балаларға арналған спорттық ойында өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, достар. Келесі сайыста кездескенше.